Сәлем, достар! Мен бүгін математика туралы түсіремін. Вот, мен алтыншы сынып оқимын, бірінші бөлім. Вот, үшінші номер, бесінші, алтыншы, жетінші. Вот, мына жетінің жалғасы бар мына жерде. Мында 18-ші бар. Екісін таппай қойдым. Вот, и 17-ші номер, есеп дегенде. Мынау 26-шы есеп. Мынау болса, мына 7 мен 8 болса, мына математикадан қазір көрсетемін. Вот, таптым, міне, 16-шы бет. Вот, мынау сегізінші, жетінші тапсырма. И вот, шығардым. Жарайды, достар, пока. Және менің описаниямда мен негізінде екі нем бар сол, короче, контент па, қалай еді, сол. И сода негізінде түсіретін несі бітіп қалды, короче. Жарайды, достар, пока.